Президенттікке кандидат Мейрам Қажыкен Тараз қаласына барды. Үгіт насихат жұмыстары аясында Жамбыл Политехникалық колледжінің студенттерімен кездесті. Жастар елдегі және әлемдегі жағдайлар туралы сұрады. Жиында елдің қорғаныс жағдайы, IT саласының дамуы, жұмыссыздық, бағаның өсуі және жастар саясаты тақырыптарда қозғалды. Мұнан соң кандидат қаладағы сүт зауытына барды. Кәсіпорында тәулігіне 80 тоннадан астам сүт өңделеді. Кандидат зауыт басшысы және қызметкерлерінің ұсыныстарын тыңдап, сұрақтарына жауап берді. Тараз қаласы маған өзі ерекше, сол жылы қала, өйткені осы қалада менің студенттік шағым өмірім өтті. Ауыл шаруашылығының өнімдерін қайта өңдеу. Сол салада өте көп маңызды мәселе бар екен. Кредит жағынан, жол ашу, экспортқа көп енді проблемалар көп. Соны талқылап, ортаға қойып, ұсыныс сұрақтарды жазып алдым.